Добрый вечер, уважаемые любители футбола. Рады вас приветствовать в прямом эфире на телеканале КАЗ-Спорт. Четвертьфинал чемпионата мира среди юношей до 17 лет. Четвертый четвертьфинал, три полуфиналиста у нас уже есть. Ну и ждем имя четвертого. Две африканские страны, две африканские команды встречаются между собой, Мали и Марокко. Ну и главного тренера Сомалия Кулибали тоже непосредственно во время игры. Что касается предыдущих стадий, Мали просто не оставили камня на камне. Ну что, как говорил Юрий Гагарин, поехали. Эквадорский рефери дает свисток, и игра начинается. И в клубе Майнц и является воспитанником клуба Айнтрахт. Здесь сейчас выступает. Хороший момент сейчас. Ну, в Майнце позанимался, но совсем молодым, да, в Айнтрахт перебрался. Поэтому, ну, можно, наверное, считать его воспитанником этого клуба. Поиграл он за юношеские сборные. Хороший момент сейчас у Мали на месте. На месте. Голкипер выручает Бихрузил, свою команду. Ох ты, ударился о штангу. Главное, чтобы со здоровьем было все нормально. Еще один момент, еще один удар. Первый момент. А здесь вот удар. Среагировал кипер. Выручил свою команду. Ну и потом вот Хамиду уже этот удар наносил. Ну, а первый момент Ибрахима Конате имел, выручил вратарь, дальше подстраховал уже защитник. Ну и пока все нормально. Айд Будлал вынес мяч и там показывает, да, крупным планом сейчас Конате. Готов бросать, бросает он на Маали. Маали принимает мяч, уже штрафной. Маали тащит мяч, и что дальше? Дальше ничего. Анас Алауи не сумел его розыгрышем, но тут позиция для удара. Будет ли это удар или нет, посмотрим. Остается несколько секунд до того, как судья даст свисток, и эта атака продолжится. Тия сейчас у мяча, но посмотрим, будет бить он, нет, скатывает под удар. Вот мощный удар, стенка на себя его принимает. Еще одна попытка удара, но на месте на этот раз защитник Абдельхамид Аид Будлал. Передача на правый фланг. Там можно и обыграть, обыгрывается. Передача в штрафную. Нужно выходить голкиперу. Голкипер вышел, неуверенно сыграл, но защитники на чеку, и Шлагмо подстраховался. Кстати, сейчас центральный защитник, как раз-таки вновь Шлагмо был, и мяч выносит. Хорошая передача за спину. Был ли офсайд? Нет. Удар, штанга! Штанга на себя принимает удар в этой атаке. Ну, футболистов сборной Мали. Смотрим еще раз. Ну, хорошо разыграли. Какую передачу? Конфетку, конечно, вырезали. И вот удар в ближний угол. Вот так вот. Голкипер выручает. Мы на этом повторе видели, да, что Таха сумел выставить ногу и не позволить Ибрахиму Диара перевести мяч в ворота. Оңғаптылмен жаңа шабуыл. Әзірге екі команданың арасындағы кездесу терезесі теңдей өрбіп жатыр. Бірақ әзірге гол соғатындай мүмкіндік болған жоқ. Алыстан бағытталған соққы және қақпашыға телесті. 11-ші нөмірдегі ойыншы Мали командасы сапынан Ибрахим Конате жалпы өте белсенді шабуылшылардың бірі екендігін айта кетейік. Бұған дейінгі кездесулерде біз көрдік. Ал екінші деммен келіп соққы жасаған ойыншының соққысы өкінішке қарай қақпаға дарыған жоқ. Тәртіп бұзылса, әуелі тасырылған пас. Бұл допқа әрине бірінші болып қақпашы Таха Бенрозил бірінші болып жетті. Команданың капитаны Абдельхамид Аид Будлал. Енді Марокко құрамасы қарымта шабуылға шығады. Өте қауіпті болуы мүмкін. Жылдамдығы жақсы. Бір ойыншының алда өте алатын мүмкіндік бар. Соққы жасауға болады. Арық шепті әріптесі ашық. Күтпеу керек. Және допты жоғалтты қазір. Юношескую команду U18, который выступает во втором дивизионе чемпионата Бельгии. Хорошо, атака марокканцев. И Азузи может... Нет, не Азузи, это его партнер мог, но в итоге не получилось, наносил. Жартылай финалда сүрінуіне сеп болуы мүмкін, сондықтан барынша тырысып жатыр. Макалудың соққысы пас деп те айтсақ болатын шығар, өте жойқын болды. Канате әріптестерін іздеуде, қазір пас шығарды, дегенмен қақпашы өз орнында. Кім сол тағдыр шешті голды біз бірер минутта көріп қалармыз. Тамаша мүмкіндік, қақпашымен бірге бір шыққан сәт. Қазір Канате өз аяғына өзі сүрінді. Алыстан бақталған соққы қақпа маңдайшасынан, және гол! Есеп 1-0. Диара бүгін өз командасының капитаны ретінде, көшбасшы ретінде дер кезінде қолға алды. Және осы Диараның соққан голы қазір бәлкім Мали құрамасын жартылай финалға алып шығуы мүмкін.
Франция және Өзбекстан командаларының арасындағы кездесуді тамашаладық. Сол кездесудің 82-ші минутында қателеспесем, дәл осындай жағдай орын алған еді. Бірінші соққы қақпаға тиді, маңдайшасына тиді және сол екінші қайтып келген допты қайыра бағыттаған ойыншы матч тағдырын шешіп кетті. Бір сценарий, бір ойын, бір стадион, бір Манахан стадионы, бір Суракарта қаласы, бір чемпионат, бір сценарий. Өте тамаша, Диара осылайша Мали құрамасын жартылай финалға алып шығуға бір табан жақын. Алтай бұрын ғана кеткен есені, Мароккоға кеткен есесін осылайша Мали құрамасы қайтаруға жақын. Есеп 1-0, Мали құрамасы алда. Бұл ойнауға шақырды. Көрейік, қосымша неше минут қосылды. Әзірге бізге белгісіз. 90 минут түгесілді. Тамаша мүмкіндік және қандай мүмкіндік қазір. Марокко құрамасы 8-ші нөмірдегі ойыншы Адам Буфандар. Бос тұрған қақпаға тура соққы бақыттай салса жеткілікті еді. Әрине, бұл соққыға Муса Трауре үлгермейтін еді. Демек, қазір енді жастардың арасында кімнің күші көп, сол жеңімпаз атанатын байқап отырмыз. Доптан айырылды қазір Мали құрамасы. Марокко құрамасы қарымта шабуылға шығады. Тамаша бас асырмақшы болған және доп қалды Марокко ойыншыларда. Бас дегенмен Коне өз орнында. Борама Коне ешқандай мүмкіндік берген жоқ. Бас төрешінің ысқырығы естілді. Құрметті көрермен, осымен біздің матчымыз аяқталды. Мали құрамасы жартылай финалға жолдама алды.